Құрметті ардагерлер, Тәжік-Ауған шекарасынан Қазақстандық жеке құрамдағы атқыштар батальонының шығарылғанына 20 жыл толып отыр. Осыған орай, карантин режиміне байланысты онлайн іс-шарамызды назарларыңызға ұсынамыз. 7 апреля 1995 года отдельная стрелковая рота внутренних войск из состава отдельного стрелкового батальона Республики Казахстан совершала марш колесным транспортом для передислокации с пограничного поста Подкуноп на пограничный пост Пшихар. В связи с походными условиями колонна прикрытия с воздуха не имела. По прибытию к ущелью Пшихар колонна остановилась в 50 метрах от моста через Дарви-Пшихар, и рекогносцировочная группа выдвинулась вверх по склону для определения позиций. Через 20 минут после остановки колонна подверглась массированному обстрелу с сопредельной стороны. Всего в налете участвовало до 40 человек боевиков. Кроме того, группа из 15 человек попыталась выйти в тыл колонны, но была остановлена рекогносцировочной группой. Перестрелка продолжалась до 9 апреля. Всего боевики потеряли около 35 человек. Кадры, которые вы сейчас видите, были сняты 10-11 апреля 1995 года. Сондықтан сол қиын күндерді басынан өткеріп, көзбен көріп келген жауынгерлеріміздің бірі Маясаров Нұржан Нұрлыбекұлына сөз кезегін берсек. 96 жылы осы Ескелді ауданының аудандық военкоматтан шақырылдым әскерге. Қазір Алматы қаласының жанында 66-54 частьында болдым. Содан кейіннен бір жылдан кейін сол частьтан Алматыға ауыстырылдық. Әскери тараптан ұсыныс түсті. 1992 жылдан бастап 2001 жылға дейін осы аралықта Ескелді ауданынан 8 сарбаз барған екенбіз. Маған өзіме 98 жылы бару бұйырылды. Ол кезде 21-22-дегі баламыз. 95 жылы 7-сінде сәуірдің Шехварский ущелье дейді, сол жерде қақтығыс болды, 17 жауынгер қайтыс болды. Ол жерде де енді 3-4 сағаттың ішінде созылған ұрыс болған. Көрген қанды соғыс шайқастарын артымыздағы ұрпақ көрмесе екен деп тілейміз. Также отсюда призывался в армию, служил в Алмате, в спецбатальоне. Оттуда по контракту в 98 году поехал служить на границу таджико-афганскую. Каждый должен, я так думаю, что в армию пойти, долг отдать родине. Қазір Семей облысы Үржар ауданы әскери қатарына қабылдандым 1992 жылы. Мақаншы шекара отряды. Яғни 1993 жылы қыркүйек айының Тәжік-Ауған шекарасын күзетуге жауынгерлік қызмет атқаруға үшін келдім. Қалайхун Кеврон 5-ші заставы әскери борышымды өтедім. Көптеген жылдар өтсе де Тәжік-Ауған шекарасындағы қақтығыстың халық жүрегінен салған жарасы мен қайғы қасіреті елесінен өшпес. Офицер мырзалар әні. Орындайтындар Айтжанов Мағжан, Искаков Олжас. Қабыл алыңыздар. Қазақстан төсінде самғар биік қыран бар, қолын қойып төсіне сап түзеген оламдар. Отан үшін жан беріп түсер талай айқасқа, өткір жүзі тарланның ісін қалай айтпасқа. Офицер мырзалар, ер жүрек қырандар, жер үшін, ел үшін алға деп ұрандар. Офицер мырзалар, офицер мырзалар, сендерге сенеді саптағы сарбаздар. Тәжік-Ауған соғысының 20 жылдығына арналған іс-шарамыз осымен аяқталды. Бейбіт еліміздің әр күні жаңа жетістіктер мен жағымды жаңалықтарға толы болсын.